Достар, біз ауызашарға бара жатырмыз. Астына Мұса досым бар. Настроение жоқ, түсінікті ғой енді. Ал, достар, баршаңызға қайырлы кеш! Қалдарыңыз қалай? Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын! Жалпы шақырған қонақтарымды күтіп отырмын. Біреу де келген жоқ. Енді ауыз ашатын уақыт әлі болған жоқ қой, сондықтан міндетті түрде келеді, күтіп отырмын. Осы стористі мен арнайы Қытайдағы Ерсай әпкеме арнағым келіп отыр. Сізге мың да бір алғыс айтамын осылай қолдап жүргеніңізге. Мені осы ауызашардың бір себепкері сол Ерсай әпке мен Садам деген жігіт болатын. Сіздерге мың алғыс айтамын, сіздерге мың еселеп қайтсын сол. Жалпы мен сіздерді жақсы көремін, мені қолдап жүрген адамдар, жақсы көремін сіздерді. Қайырлы күн бәріңізге! Қалдарыңыз қалай? Көңіл күйлеріңіз қалай? Бүгін стористе онша жоқпын, бірақ көңіл күйімнің жоқтығына байланысты көп шығып жатқан жоқпын. Бүгін бір қатты сенім арт, жұмыс бабымен бір қатты сенім артқан, барлық пландарым, барлық жоспарларымды бір дайындап күтіп отырған адамым негізі кішкене дұрыс жасамай жатыр. Шын айтамын, көңіл күйім болмай, қатты не істеп тұрмын, настроением болмай тұр. Настроением болмаған, білмеймін, даже не істерімді білмей тұрмын. Енді қазір шығып шешуге тырысамын, әрине. Содан кейін шешуге тырысамын енді, шешіліп жатса. Егер шешілмесе, Аллаға тапсырамыз ғой енді, біздің қолымызда тұрған жоқ ештеңе. Десе де, бірақ негізі әр адам өзінің жұмысына жауапкершілікпен қарап, айтылған сөзіне жауапкершілікпен қараса деймін. В общем, солай. Менде көңіл күйімді түсірмеуге тырысып жатырмын, бірақ қазір киініп шығып, шешіп қайтам, шешемін деп те сенімдімін. Сосын ары қарай бір ауызашарға барамын, алда көрсетемін кімнің ауызашарына, қандай ауызашарға барғанымды. Менімен бірге болыңыздар. Иә, құрметті достар, жаңағы алдыңғы сторис ол кешегі сторис, ал бүгінгі сторис міне енді. Свежий. Свежий, дәл қазір. Свежий. Иә, дәл қазір. Тағы да свежий. Айсанат ауызашар беріп отыр бүгін. Тағы да свежий, свежий. Бүгін ауызашар беріп отыр, сол ауызашарына бара жатырық. Ал мол сауаптан жазсын, қабыл болсын. Қазір енді кімдер кімдер келді, кімдер? Что теперь я должна сделать? Я могу завтра пойти в МВД Алматы? Арсенді сұрап жатқан жандар, мен қазір ауызашарға бара жатырмын. Бұл жерге Арсен де шақырылған болады, бірақ ол жұмыста. Бірақ ауызашардан кейін мен Арсенге барамын. Және де біз бүгін пост